Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 1-81 сеп, 7 сынып, геометрия атамыра баспасы. Екі түзу қиылысқанда пайда болатын бұрыштардың екеуінің қосындысы 50 градусқа тең. Осы бұрыштарды табыңдар. Сонымен бізде екі түзу қиылысады. Пайда болған бұрыштардың екеуінің қосындысы 50 градусқа тең. Мен сандармен белгілеймін, мына бұрыш 1 болсын. Бұрыш 2, бұрыш 3 болсын, бұрыш 4 болсын. Енді біз екі түзу қиылысқан не сыбайлас бұрыштар болады, не вертикалі бұрыштар болады. Сыбайлас бұрыштардың қосындысы 180 градусқа тең. Демек сыбайлас бұрыштар боламайды. Не 1 мен 3-тің қосындысы, не 2 мен 4-тің қосындысы бізде 50 градусқа тең. Сонымен бұрыш 1 қосылған бұрыш 3 тең 50 градус дейін. Демек бізде бұрыш 1 мен бұрыш 3 және өз ара тең, өйткені бұлар вертикалі бұрыштар. Сонымен вертикалі бұрыштар және тең болғандықтан, демек бұрыш 1 тең бұрыш 3 50-ді 2-ге бөлеміз, демек 25 градустан. Ең қалған не 2 не 4 тапсақ, бұларды өз ара тең, өйткен вертикалі бұрыштар. Демек мысалға бізде бұрыш 1 мен бұрыш 2-нің қосындысы 180 градус, өйткені сыбайлас бұрыштар. Енді орнына қояқ, сонымен бізде бұрыш 1 белгілі 25 градус, 25 градус қосылған бұрыш 2 тең болады 180 градус. Осы жерден бұрыш 2-ні табатын болсақ, 180 градустан азайтамыз 25 градусты. Ол тең болады, азайтсақ 155 градус екен. Және бізде бұрыш 2 тең бұрыш 4 тең 155 градустан. Вертикалі бұрыштар. Сонымен жауабы бізде бұрыш 1 тең болды бұрыш 3 25 градустан, және бұрыш 2 тең болды бұрыш 4 155 градустан. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.